Павлодар облысы Баянауыл ауданы май қайың алтын кен байту фабрикасындағы опырылған шахтасында қалған құтқарушыларды іздестіру жұмыстары бүгін қайта жалғасты. Естеріңізге сал кетейік, 4 адам отырған автобус жер астына құлап кеткен. Кеше 24 жастағы және 53 жастағы 2 адамның денесі шығарылды. Қазір 150 метрлік шыңыраудан автобус жүргізушісі мен тағы бір құтқарушы іздестіріліп жатыр. Құтқарушы арасына 70-тен аса адам мен 20-ға тарта техника жұмылдырылды. Құтқарушыларды іздеп жатырмыз, екі адамды. Осы жерде қиындық туғызып тұрған, бүгінгі күні жаңа құлаған жердің жан жағы төмен қарай түсіп, сырғып құлап жатыр жер. Сол қиындық туғызып тұр. Құтқарушыларға қауіп бар, сол себепті үстінен арқамен түсіп жатыр.